Ассалаумы ғалейкум, қадырлы көрермен. Жетсу арнасында экономика хабары эфир тізгінінде Алмат Хамид. Осы аптада елді бір елең еткізіп, қуантқан жаңалық. Қазақстанда әуе билеттер арзандамақ. Бейіл емес, келер жылы. Мәжілісте өткен үкімет сағаты кезінде депутат Шавхат Өтемісов Қазақстан әуе рейстерінің бағасы тым қымбат деп халықтың мұңын шақты. Оның сөзінше, Алматыдан Астанаға билетті ертерек алсаңыз, құны 20 мың теңге. Ал сол мезетте, я болмаса, 1-2 күн бұрын алсаңыз, жол пұлыңыздың ақшасы 100 мың теңгеге дейін жетуі әбде мүмкін. Бір қызығы, сатып алынған билет қайта өткізуге жарамсыз болып қалады. Осыдан кейін біз отандық туризмді қалай дамытамыз? Тіпті шетелден келетін туристер үшін де баға қол жетімді болмайтыр, деді Шавхат Өтемісов. Халық қалауларын сендіруге тырысқан инвестициялар және даму вице-министрі Тимур Тоқтабаев 2019 жылы билет құны төмендейді деп мәлімдеді. Шенеуніктің айтуынша, әуе билеттері өкілеттіліктің қалағандай тез арзандамайды. Себебі ұшақтардың жанар жағармайын шетелден сатып алып отыр. Сондықтан да билет бағасы тым қымбат. Қазіргі күні біз энергетика министрлігімен тығыз жұмыс істеп жатырмыз. Егер олар біздің әуе паркін отандық жанармаймен толық қамтыса, ұшақ билеттерінің бағасы да неғұрлым арзандайды, деген Тимур Тоқтабаев бар кінәні энергетика министрлігіне бұрып жібергендей болды. Десе де инвестициялар және даму министрлігіндегілер де билетті арзандату үшін барынша жұмыс істеп жатқанын айтады. Сонымен қатар, қазіргі уақытта рейстер саны 15%-ға көбейген. Бұл да бағаның түсуіне ықпал етпек, дейді вице-министр. Ет жеп сорпа ішуден алдына жан салмайтын қазақтар соңғы кездері ет жеуді азайтқанға ұқсайды. Energyprom KZ сайтының мәлімдеуінше, Қазақстанда ет сатып алушылар саны сиреген, соған қарамастан бағасы шарықтап барады. Мысалы, Еуразиялық экономикалық одақ елдер арасында Қазақстан көш бастап тұр. Одан кейін Армения, Белоруссия, Қырғызстан мен Ресей. Мәселен, биыл жылқетінің ең көп өсімі байқалады. Жыл басынан 9%-ға қымбаттаған. Еліміздің әр өңірінде ет және ет өнімдерінің бөлшек саудасының бағасы орта есеппен алғанда жоғарылауда. Жылқетінің өсімі бір айда 1,7%-ға қымбаттады. Яғни келісіне орташа есеппен 1700 теңге шамасында. Жыл басынан 9,3%-ға өсті, ал құс еті 1,1%-ға қымбаттады. Келісі 745-800 теңгеге дейін көтерілді. Бірақ өткен жылмен салыстырғанда 0,9%-ға төмендеді. Сиыр, қой мен шошқа еті бір айда 0,2-0,3%-ға жетті. Жыл басынан бастап 6-8%-ға дейін көтерілді. Energyprom KZ сайтының есебінше, ет және оның өнімдері үй шаруашылығында тұтыну 2018 жылдың бірінші жартысына қарағанда, салыстырғанда 2.90%-да 4.1%-ға төмендеді. Қалалық жерлерде етті тұтынудың төмендеуінің көрсеткіші 1.7%. Бірақ ет пен ет өнімдерінің ең көп тұтынуы ауылдық жерлерде 7.5%-ға. Орташа есеппен адам басына шаққанда 17.4 келіге дейін төмендеді. 2018 жылдың 2.90%-ындағы сараптама бойынша тұтынушылардың арасында сиыр еті жан басына шаққанда 5.9 келі, қой еті 1.6 килограмм және тауық еті 1 келіге жетіп отыр. Ал бөліп қарастыратын болсақ, қалалық жерлерде сиыр еті 6.6 келі, тауық еті 1.3 келі және жылқы еті 0.9 келі тұтынылды. Ауылдық аймақтарда сиыр еті 5 килограмм, қой еті 2.9 килограмм және жылқы еті 0.9 килограмм болды. Азиялық даму банкінің пайымынша, Қазақстан экономикасының өсу перспективасы келер жылы көтеріледі. Жалпы алғанда 2018 жылы Орталық Азияда өсім 4.1%-ға жетті. Азиялық даму банкі 2018 жылға арналған Азияның даму туралы шолуы жылдық экономикалық есебін жаңартты. Құжатта 2018 жылы аймақтың жалпы ішкі өнімінің өсімі 6%. 2019 жылға арналған болжам 0.1%-дан 5.8%-ға дейін төмендейді, деп хабарлайды Капитал KZ бизнес ақпарат орталығының тілшісі. Орталық Азия үшін 2018 жылға қарай өсім қарқыны 0.1%-ға өсіп 4.1%-ға дейін жетпек. Жылдың бірінші жартысында мұнай бағасының көтерілуі мен мұнай өндірудің өсуі Қазақстандағы өсімге ықпал етті. Ал Армения мен Грузиядағы өсім болжағаннан жоғары болды.
Қазақстанның 2018 жылғы жаңартылған өсу болжамы 3.7%. Бұл алдыңғы болжамнан 0.5%-ға артық. 2019 жылы арналған экономикалық өсім 3.5%-дан 3.9%-ға дейін қайта қаралды. Сонымен бірге 2018 жылы арналған болжам Қырғызстан үшін пайдалы қазбаларды өндірудің баялауынан төмен. Түркменстан үшін фискалды қатаңдату және Өзбекстан үшін жаңа валюта бағамына ұзақ бейімделудің салдарынан болып отыр. Аймақаралық өсу болжамы 2019 жылға қарай 4.2% деңгейінде. Армения, Грузия және Қазақстан үшін болжамдарды жақсарту, Түркменстан мен Өзбекстан үшін төмен болжамдарды өтей. 2018 жылға қарай субаймақта инфляция болжамы 0.1% пункте, 8.4%-ға дейін төмендейді. Өйткені айырбастау бағамының тұрақтануы Әзербайжандағы баға қысымын сақтап қалуға көмектесті. Сонымен қатар 2019 жылға дейін аймақтың инфляция болжамы 7.9%-дан 7.7%-ға дейін түсті. Сыртқы қатерлерге қарамастан Қытай және Үндістандағы экономикалық өсім сол қалпы қалды. Бұл ішкі сұраныстың өсуіне ықпал етті. Ары қарай өсудің ең үлкен қатері сауда қатынастарындағы шиеленістердің одан әрі артуымен туындаған халықаралық өндірістік байланыстардың бұзылуына байланысты. Алайда Азиядағы экономиканың өсуі осы уақытқа дейін қабылданған сауда шараларының тікелей салдарынан тұрақты болуы тиіс дейді Азиялық даму банкінің бас экономисі Ясуюки Савада. Халық әлі күнге дейін шетел ақшасын сатып алып жатыр. Жиған терген теңгемізді құнсызданудан сақтап қалайық дегені болса керек. Қазақстанда рубль мен еуроға сұраныс артты. Ұлттық банктегілердің мәліметінше 2018 жылдың тек тамызында ғана 343 миллиард 9 миллион теңгеге қолма-қол шетел валютасын сатып алған. Елімізде инфляция жайлап жатқанда олар бұл жаз айларында болатын дәстүрлі маусымдық сұранысты көрсетіп отыр дейді. Ресей рублі мен еуроның үлесі тиісінше 21% және 7.5% болған айды. Ал өткен жылғы тамызбен салыстырғанда 56%-да 2% артты. Көп жағдайда ұлттық валюталарда сауда қарым-қатынастарында, әсіресе шекара маңындағы облыстарда пайдаланудың жандануына байланысты. Сонымен қатар қолма-қол ресейлік валютаға сұраныстың өсуі теңгенің рубльге қатысты нығаюымен түсіндіріледі. Ол ағымдағы жылға қаңтар-тамыз аралығында 1 рубль үшін 5 теңге 77 тиын, 5 теңге 35 тиын аралығында 7.3% болды. Ал еуроға сұраныс 2017 жылғы тамызбен теңшесек, сатып алу шығындарының өсуі 46.6% болды. Жылдың жекелеген айларында ұлғая отырып, тұрақсыз болып отыр, деп хабарлады ұлттық банк өкілдері. Қаржы институты өкілдерінің мәліметінше, қолма-қол шетел валютасына сұраныс өткен жылдардың орташа статистикалық деңгейінде тұр, және жеке тұлғалардың жеке шығыстарына ақы төлеу қажеттілігімен, негізінен сауда қызметін жүргізетін шағын кәсіпкерліктің жекелеген санаттарының қажеттіліктерімен айқындалады. Қадірлі көрермен, әлем нарығындағы қара алтынның бағасы қандай болған екен? Біле отырыңыздар. Сауда қорытындысы бойынша Лондон NYSE Futures биржасында 90 айында жеткізілетін Brent маркалы мұнайдың фьючерстері барреліне 1.22 долларға арзандап 84.88 долларды құрады. Нью-Йорк товар биржасында WTI маркалы жеңіл мұнайының қараша айындағы фьючерстерінің бір баррелі 2.8 долларға төмендеп 74.33 доллар болды. Ұлттық банк ұсынған бүгінгі валюта бағамын назарларыңызға ұсынамыз. Ақш долларының теңгемен сатып алу бағасы 367 теңге, 2 тиын сату 370 теңге. Евроны сатып алу 422 теңге, 21 тиын сату 425 теңге, 70 тиын. Ресей рублін сатып алу 5 теңге 54 тиын сату 5 теңге, 79 тиын. Экономика хабарының бүгінгі саны осымен тәмәм. Келер жұма кездескенше, экономикамыз тұрақты, теңгеміз қуатты болсын. Аман сау болыңыздар.